Ассаламу алейкум, құрметті көрермен қауым, бокс жанкүйерлері, Қазақ ринг подкастының кезекті шығарылымы назарларыңызда. Бұл жоба Қазақстан бокс федерациясының президенті, белгілі меценат Кеңес Рақышевтың бастамасымен қолдауымен түсіріледі. Өздеріңіз білетіндей, санаулы күндерден кейін Қытайдың Ханчжоу қаласында 19-шы жазғы Азия ойындары басталады. Осыған орай біз бүгінгі подкастымызға 3-1 Азия ойындарының чемпионы шақырып отырмыз. Ендеше қонақтарымызбен таныстырып өтейін. Сидней олимпиадасының күміс жүлдегері, Азия ойындарының жеңімпазы, екі Азия ойындарының күміс жүлдегері Мұхтархан Ділдәбеков ағамыз. Және Пусан Азия ойындарының чемпионы Нұржан Кәрімжанов. Инчхон 2014 Азия ойындарының жеңімпазы Ильяс Сүлейменов. Қош келдіңіздер. Қош келдік. Уақыттарыңызды бөліп, бізге келгендеріңіз үшін. Жалпы енді Азия ойындары дегенде біз бұл сары құрлықтың олимпиадасы дейміз. Бұл жерде бір саяси мағынада бар, да? Өте маңызды жарыс. Бұлай қарап көрсек, расымен де сондай саяси жарыс па? Мұхтар ағаға өзіңіз айтсаңыз. Енді біз саясатқа жоқпыз, бірақ енді саяси болғанда, өйткені саясиді біз Азия ойындарынан кейін сезгеміз. Өйткені осы Азия ойындарының ішінде мынау Өзбекстан, Қырғызстан, және Түркменстан, Тәжікстан, былай қарақтан мынау Қытай. Енді біз көршілес Өзбекстан болғандықтан, мен өзім туып өскен жерім, шекаралас жерлердің барлығы екі кеден, таможня дейді ғой, біз бокстасып, өзбекпен қазақ бокстасып атқанда, сол жерлерде саяси өздерінше бір бәсекелестер болады. Сол кездерде естеміз ғой біз. Мен енді анау бір Азия ойындарында кім 1998 жылы Ләзбек Закиров деген әлем кубогын ұтып алған баламен жаңағы жартылай финалда неде ойнаған, Бангкокта. Сол кезде мен ауылға барған кезде ойындар біткен, сол кезде менің өзімше саясиді сол кезде есіткен. Бұлайша енді оның іш құрылысына кіре берсеңіз, біле білінеді өзі. Әр елдің өзінің саясаттары мен, қай елдің нелері мықты. Енді біздің мақсатымыз, біздің жұмысымыз, жұмыс жасап, туымызды сол бірінші орынға қойып желбірету. Үштен екіге, екіден бірге. Соны ән ұранын шырқақтатып, біздің мақсатымыз сол болды. Мұхтарханға, қазіргі уақытта Ташкентке өзгерген жоқ, я? Ташкенттен кейін біздің балалар 4-6 медаль алғанда, қазіргі уақытта Ханчжоуға дайындық болып жатыр ғой. Оларға да сонда саяси көзімен қарап жатыр ғой қазір. Саяси астар бар. Иә, саяси астар бар. 20 жыл өтті, иә? 20-дан асады. Иә, біздің уақытымызда, біздің кезімізде ол сол 2000 мен 2006 соның арасында 98 мен екі олимпиаданы өткіздік. Соның ішінде сол Азияның, өзіміздің Азиясы осы қазақ пен өзбектің бәсекелесі содан бері бар. Енді иә, бұл кешенді жарыс қой. Спорт түрлері көп, жарыстар көп. 4 жылда бір рет болатын жарыс болғандықтан, иә. Жалпы осы Азияда да көрсеткен нәтиже бойынша әр мемлекетте спорт қандай деңгейде дамып жатыр деген көрсеткішті көрсетеді ғой. Сол үшін ғой. Иә, сол үшін, иә. Қай мемлекет қалай дайындалып жатыр, ал спортқа қалай мемлекеті көңілі бөлініп жатқаны, дамып жатқаны содан білінеді. Өйткені бізде сол Азия ойындарында бірінші рет біздің, енді қалған ол жерде Нұржан Сыманов ағамыз
алдын тәуелсіз мемлекет болған кезде Шагатаев Қанат Қанатбек Шағатаев Қанатбек Шағатаев ағамыз барып жеңімпаз болып келген. Ол жерде Нұржан ағамыздың екінші рет қатысуы. Қалған боксшылардың барлығы Азия ойындарында бірінші рет қатысуы. Биыл 25 жыл. 25 жыл, иә. 25 жыл болады. 25 жыл болады. 90 айы. Иә, сол кезде 98, қазір 25 жыл болып тұрғанда. Қазіргі уақытта Қамшыбек пен Жалолов бар, сіздің кезіңізде де Саидовпен шыққаныңыз. Бірақ Пусанды айтсақ, 2002 жылғы Нұржан Кәрімжанов, біздің батырымыз, он встречался, все, наверное, знают, да, эту историю, с кем встречался он на пути к золоту азиатских игр, Бахыт Сәрсепаев. Давай вспомним прямо с самого начала. Нұржан Кәрімжанов очень давно знаем, это наш большой друг. Сейчас будем по ходу рассказывать, чем занимаешься и так далее. Но в свое время, на протяжении 20 лет, он реально составлял такую очень большую силу, был одним из самых техничных боксеров в нашей истории и сейчас вот в нашей студии. Рахмет. Как все, как Мудрахан говорит, у нас всегда Казахстан, Узбекистан. Специальное соперничество. И здесь я, получается, встречался по финале, за выход в финал с Бахытом Сәрсепаевым. Тогда на тот момент я выиграл здесь Кубок мира в 2002 году в Астане, а он выиграл чемпионат мира тоже по нефтяникам. Меня тогда, этот вес не был приглашен. Тогда, по-моему, Гена выиграл. В оба 60 килограмм, да, боксировали? Нет, 63. 63 уже. 63. И до полуфинала, вот мы в полуфинале встретились. Я его так не видел. Его знаю, он с молодежки, еще с молодежки боксировал, но меньше весом боксировал всегда. Потом поднялся, вот 63 он. 63 он боксировал. Угу. Я его лично не знал, как он боксирует, так примерно видели, знали друг друга. Тогда действительно много ребят в нашей сборной, много кто тогда Узбекистану проиграл, действительно. Как проиграл? Сейчас как говорит, что такие преимущества им давали, да? Да. Узбекам как-то. Вроде по боям. Четко, вроде, не проигранный бой, но отдают, тогда отдавали, предпочтение давали. У меня получалось, я его в основном, он левша, как раз мне под правую. Правую я бил длинно, хорошо бил и постоянно на правую подсаживал. На правую и левую. Живот, голова, сбивал темп. Я знал тогда, я тоже, в принципе, гонял тоже немало. И он тоже достаточно... Такой он габаритный, чуть побольше, и у него гонял он хорошо. И у меня из тактики было сбивание дыхания по животу, живот-голова. И где-то я выиграл около, по-моему, где-то 10 или 8 очков выиграл. Бой тяжелый был, остальные два раунда, третий, четвертый уже, он почувствовал, что проигрывает, начал кидаться, где-то вот чуть-чуть все равно грязновато, и не давал работать, опережал, старался после атаки не оставаться, уходить, и повторно всегда добавлял атаки после ложного дела, старался живота на голову. Бой был такой тяжелый, хороший бой. Он и сам Бахыт Сәрсепаев был очень хороший. Тогда боксер. Никто не знал, да, что через 4 года он будет за сборную Казахстана выступать и тоже золото завоевать. Через год приехал, пришел, через 4 года уже стал чемпионом. Мы Владимиром, тренером Владимиром Манчиком Шов были удивлены тем, что мы, чтобы попасть в сборную, должны были
выиграть чемпионат Казахстана или там где-то хороший турнир, чтобы тебя увидели, старший тренер, а он так сразу попал в сборную. Этим был удивлен, потому что почему он с другой государства, с другой страны, опять же, пришел сюда и в сборную. В сборную попасть, знаете, сейчас... Ну да, тем более в сборную Казахстана. И тогда, да, и тогда, и сейчас попасть очень трудно. Вот он попал в мой... пришел в мой вес, получается. И опять же на тренировках мы постоянно дрались с ним. Практически таких отработок не было. В основном у нас такое, опять же, соперничество. Было, чтобы он тебя выигрывал? Ну... Я не скажу, ну тогда на тренировке, если не скажу. А, официальных встреч больше не было, да? Официально больше встречи не было, чемпионат Казахстана? Да, не было. Он на сборы приехал, участвовал на сборах, присутствовал. Но 63 тогда был вес. Но у него, он, ну, больше же он, у него очень большой вес был. Например, я там, например, 63 боксировал, 67 был, у него до 69, до 70 он доходил. И на тренировках не гоняешь уже такое же, ну, не соревнование же, все на тренировке, да. Вот именно там мы с ним, да, я как бы как лидер, я не мог отдавать инициативу. И... Ну да, да, на самом деле мы сейчас что-то очень много внимания уделяем, пусть нашему олимпийскому чемпиону Бахыт Сертепаев, да, он наш брат, наш, наша гордость, да, в свое время много чего завоевал. Геннадий Головкин, да, они, да, с Геннадием, да, Головкиным вдвоем, да, новое, причем молодое поколение, да, которое пришло, вот, ну, Бекзат Сатарханов, ваши годы, с вашего поколения. Мы 80-е, у нас вот Бекзат попал на Олимпиаду, я попал, мы, и Олжас Оразалиев 80-го года, с одной молодежкой у нас. Кроме них еще был Елеев. Елеев, вы же Елеев. На одном молодежном чемпионате, мы, да? На одном участвовали. В Аргентине, в 99-м. У нас 6 или 7 человек попали в сборную, да. Казахстана. Ну, как сейчас раньше говорили, 80-е очень хорошая молодежка была. И вот Бекзат, Аман Батырбай, Серик Елеев, Кайрмина был, Бахтыбазар. Бахтыбазар, не, Бахтыбазар. Оразалиев, вот мы влились. Жафаров постарше же, да? Жафаров 78-го постарше, да. И очень хорошо показывает результат 80-е. И Серик сам был чемпионом мира впоследствии, потом на Олимпиаде он призером, бронзовый призер стал. Хорошая была молодежь, как говорят. Очень сильно. И вот согласен со словами нашего Мухтарханова, что на самом деле бокс на азиатских, именно на азиатских играх, это больше политика, чем спорт. Ну, вообще азиатский континент не как европейский. Здесь очень много. Сейчас, знаете, уже Узбекистан тоже один из лидеров. Таиланд очень сильным. Иран. Был, да, Монголия, Иран. Иордания сейчас подтягивается. Хорошие тоже всегда были. И конкуренция была не хуже в Европе там, или в других странах. Угу. Тем более то, что здесь встречались Казахстан и Узбекистан. Это было всегда соперничество. Ну, такое. В основном на Азиаде, на азиатском континенте всегда предпочтение давали узбекам. Но в мировом, на чемпионат мира, на Олимпиадах мы, безусловно, были всегда выше. Да, не то, что мы забирали, мы доказывали. У нас, да, доказывали, что мы, у нас класс был выше. Знаешь, когда доказали, больше всех доказали, когда поставили очень-очень красивую, ну не будем сказать, точку, запятую. Инчхон, Илья, да, Сулейменов, бізге, я. Ең сәтті Азияда болды ғой. Елі бір салмақты, он салмақтың алтауында чемпион болды. Алтауында, иә. Қанша чемпион болып келдіңдер? Алтау деп. Алтау, иә. Сонда өзің болған білемін ғой. Біздің тарихымызда бір алтын ғана сол. Ең жеңіл салмақта Азияда да бір алтын ғана сол. Ильяс Сулейменов. Жалғыз чемпион Ильяс Сулейменов. Ильяс, қош келдің. Рахмет. Финалда Шахабдин Зоиров ұттың. Одан кейін 2016 олимпиада чемпионы атанды. Сол Азиядан еске түсірсең, қалай? Сол Азия ойындары өте жақсы өтті, сәтті өтті бізге. Негізі алтынмен оралғанда. Иә, алтынмен оралғанда негізі оның алдында жаңа олимпиадаға бардық. Мен Лондонда. Иә, жеңілдік сонда. Сосын әлем чемпионатында жеңілдім.
Он алдында Азияда. Азияда күмүс жүлдегер болду. Я алтынга жете алмай жүргөнбүз. Корейский ма? Кытайга жүрдүм. Кытайга. А, я. Тен бул сол кезде. Кытайга жүрдү. Анда сол кездерде жана Мухтархан агабыз айтып отур го, анда кичкене политика болду. Негизи Азияда 2011-де жана күмүс алганда мен жеңсем сол кезде Казакстан общий команда биринчи орун алуучу эди негизи. Тен кылдыртты, Кытайга берсет, Кытай биринчи орун алып кетти сол кезде. Сол мен курбан болуп калдым дейсиң. Аха, 2014-те уже ашуум жыйналган го, мен жеңүү керек, канча болду, олимпиададан жеңилдик, бүкүл үлкөн жарыштардын баарын көрдүк, Азия, мир, алим чемпионаты, олимпиаданы көрдүк. Энди Азия оюндарын жеңүү керек го деп. Азия оюндарына келдик, үлкөн жарыш го жана олимпиада сыяктуу. Кишин комплекс. Азия оюндарын алуу эң соңку күн ушу, я. Аха, бүкүл не жана бүкүл спорттун түрү катышат. Сол кезде келгенде жүрөбевке кыйын өтөт го энди. Мен 5 бойго түшөм го. Бүкүл аха эң биринчи мен баштайм, эң соңку мен бүтүрөм жана 5 бойго мен түшүптүн, калгандар 4 бойдон. Биринчи бойдон там оңой болгон жок жана. Казыркы убакытта айтсак, я, Камшыбек пен Бахадир Жалаловду көп журналисттер де, жанкерлер де казыркы убакытта күтүп жатат. Азияда да не болгон? 7-6 казыр счет. Айтады го, счет между ними счет 7-6. И казыр Камшыбек Конкабаевка не дейсиз? Калай боксосо керек сол Жалолов пен. Жалолов принципиальный соперник. Соңғы кезде ұта алмай жүрмін. Жоқ, енді Камшыбек Қоңқабаевқа айтатыным ағалық, не ақыл кеңес, жұмыс ұтылған адамды ұтуға жұмыс істеу керек. Ұтылған қарсыласыңа ұтуға жұмыс істеу керек. Сол үшін ол үлкен қарсылас арлау керек, ел арлау. Бізде ауыр салмақ жоқ қой Қазақстанда. Не, қазіргі уақытта. Бізде спарринг партнерға ауыр салмақ мықты адам жоқ. Сол үшін ол бапкерімен екеуі сумкасын алу керек та, жиналып қай жерде ауыр салмақтың мықтысы бар, солардан өтіп келу керек. Европасы болсын, Америкасы болсын. Соның барлығынан жалықпай, талмай барып бір жарысқа мақсат қойып ұтам десе, ол әрбір боксшы мына жерінде жүрегінде намысын оятып ұтам деді ма, ұтады. Намысы бар ғой Қамшыбек, бірақ намысы бар, бірақ ұратын қамшы жоқ десеңізші. Сондықтан ол енді менің айтатыным, өткенде де айтып кеттім, жұмысты жақсылап жасау керек, алдына мақсат қою керек. Мен осындай қарсыластан өте алмай жатырмын. Енді адам, енді мен ойлаймын да, мен өткенде де сұрақ қояды, жауап бергеннен кейін жауабыңа да өзің ойлануың керек. Сол кезге түсіп қалған кезде, сол кезде менің орнымда Камшыбек болғанда деймін да, сол жаңа Феликс Сабон, Рубалкава, Саидов. Жоқ, ана кімдермен бокстастым ғой мен, Солис бар еді. 91-ден келген Солис бар еді. Қандай мықты боксшы. Өте талант, өте анандай өмірге боксқа келген адамдар сияқты. Боксшын туған сияқты. Солар итальянс болды. Кейін ана Камарелла болды. Итальянс. Одан кейін Паул Витус болды. Одан кейін 91-ден жоғары Кёвер болды, неміс болды. Одан кейін анау Синан Шамил деген түрік болды. Харисон болды. Сол кездегі түсіп қағанда не болатын еді деймін да. Енді мен ойлаймын, Жалалыптың боксы деңгейі сондай болып тұрма тияждардың деп деймін да. Бірақ енді кубинстерде де ондай рубалкабы толмай қалған ба, или дайындалмай қалған ба деймін да. Бірақ енді сол жылдары екі олимпиадада
мықтылар болды. Ана 96-да Кличко чемпион болды, інісі. Одан кейін Сиднейде Харлисон болды. Одан кейін Афинада Поветкин болды. Поветкин де өте тәжірибесі жоғары боксшы. Ол үйткені басқа спорттан, кикбоксыңдан келіп, ол аяқты солай, сол кезде, соның барлығын ол на ауыр салмақтының несін зерттеу керек. Одан кейін бапкері, әр бапкердің өз деңгейі болады. Нау, қалқаралық, международный дайындайтын бапкер, заслуженный дайындайтын бапкер, солардың барлығына Қамшыбекті бапкері барлығына беріп шығу керек. Біз сенеміз, енді Қамшыбек. Енді бір сұрақ қойшы, Мұхтархан аға, өзіңіз боксшысыз, мамансыз. Сіздің пікіріңіз қандай? Бахадир Жалуловтың әлсіз тұстары қандай? Қалай отуға болады? Бахадир Жалаловтың ол әзірге теңгелер ешкім жоқ, бәрін ұтып келе жатыр. Ұтып келе жатыр. Ол мен біз көреміз қой енді. Ол ода анандай не дейді, есеңгіретеді, нокаут ударлары жоқ. Ол түртіп ойнайды. Кличконы көріп өскен ба, Кличконың ойын олды. Ол түртіп ойнайды. Оны одан қашпау керек, ортада тұрып алып, енді оған жақсы удар берсе, ол еті қайтып болады. Ойдан май қалады. Ташкентте Қамшыбек үшінші раундта жақсы бокстасты ғой. Сонда бокспен... Ол Қамшыбек сенімсіз бокстасып жатыр да ол. Ол ондайдан жасы да, возрасты да өтіп кетті. Уже сүйегі қатып, миы қататын кезі шығып, чөткі план керек. Спорттық, бокстық өмір тез өтіп кететін білесіңдер ғой өздеріңде. Кеше ғана дайындалып атқан өже мені бәріміз қазір сұхбат беріп отырмыз. Кеше ғана еске алып. Иә, еске алып. Тарих. Иә, тарих. Сол сияқты. Иә. Қамшыбек енді Қазақстанға қанша жылдан бері Мұхтарханның несін қайталамағандықтан сіздерде қайта-қайта сұрақты жаудыртып атсыздар. Енді осы нені көріп бір ашу оян дайындалар деген ойдамыз ғой. Бірақ қатты айтыңыз аға. Сол сондықтан өзіне барлық кезде айтамын, жылдамдық. Қай кезде кімде жүгірсе алады жылдамдық. Жылдамдықпен алса, жылдамдықпен отады. Қамшыбектің артық салмағы жоқ. Андай не дейтіндей. Жылдамдық аз. Ол салмақпен емес. Мен сізге айтайын ба? Ауыр салмақта мен естігем, көрмегем, анау кім деген болшы, Кубинс бойы бірде 60-та жоқ, тияж болған дейді, ауыр. Семіз. Ол марқұм болып кеткенде, сол Апачимский ағайымыз айтушы еді, маған бір-екі манера өте жылдам еді дейді. Семіз, мынандай қарынды болған дейді. Риус сияқты ма, мексиканец. Иә, иә, иә. Сол сияқты бой кішкентай еді. Ешкім оған удар тигізе алмайды дейді. И өзі жылдам еді дейді да. Соны айтушы еді, мен көре алмадым, бірақ бір олимпиадада қатысқан ба, бір мықты сол олимпиада қатысар кезде қайтыс болып па. Бір катастроф деді жаңа авариядан. Сол ол жылдамдық, ол қай спортта болмасын жылдамдық. Міне мына боксшыларда міне екі удар келатыр, кімдікі бірінші келді, сол екіншін тоқтатады. Сондықтан жылдамдық. Тез, жылдам сол ұрып атып миды да математика болу керек қой. Сондықтан Құдай қаласа мына неде алдымыздағы Азия ойындарында жеңіп келет. Осы сөздерден кейін, осы батадан кейін жеңіп келет деген ой болып тұр енді. Бізде сенеміз, ниет болып тұр енді. Рахмет, рахмет сізге. Ертуған Зейнуллинов, у нас темная лошадка в сборной Казахстана есть. Мы делали ролики в Казахстанской федерации бокса. Да, Нуржан, это Нуржан вес 63,5 килограмма сейчас. Он буквально в прошлом году
еду развозил, ну, женился, нужны были курьер деньги. Курьер был, Яндекс. Курьер был, тамак тасыған. Бір жыл бұрын. Бірақ содан кейін тренерлар көрген ғой магазинде, бір кафеде. Елорда кубын ұтты, да? Не істеп жүрсің осында? Семьям бар, сборында шығым кеттім. Келсе, обратно взяли его в сборную, он стал на зарплату. Елорда кубок выиграл. Қазір Азиядаға барады екен сол. Одан алдың қатыспаған ба? Жоқ, вообще барған жоқ. Сборныйда болған? Он чемпион Қазақстана был. Чемпион он был, но зарубежные турниры не выезжал. Сонда жоқ екен. Азияға барған жоқ. Жоқ, жастар, жасөспірімдер қатысқан ғой. Жоқ, по-моему, жоқ. Тек мен реально темная лошадка. Темная лошадка, я сомневаюсь. Он уже возрастной, во-первых. Вот нет, 97-го года, 25. Ну. В принципе, да, все нормально. Парень хороший, быстрый, бьющий, дистанцию хорошо видит. Какой салмак? Алпыс салмак. Хорошо бьет он. Вот у него было, я его когда первый раз видел, вот в Чимкенте, Казахстан, какой год, 2020, да. Он стал чемпионом Казахстана, он первый бой тоже с моим учеником боксировал. Ну, выиграл он, но тогда он мне понравился. Тогда вот он за счет скорости и мог останавливать, он бил. Когда не бьешь, тоже вроде быстро все, но ты должен все равно, если в основном европейские боксеры такие закрытые же, они идут вперед, да, более. Вот их надо останавливать, чтобы потом в будущем развивать атаку. И он неплохо цеплял, и за счет этого вот, не то что выиграл, забирая инициативу и развивал атаки, и выиграл. Показал характер. Тогда он, у него и скорость была. Вот я его тоже ни разу не видел, откуда вот он появился. Потом по Володарю он боксировал. Потом его. Он по Володарю боксировал, у него была жеребьевка не очень хорошая. И, он приехал не готовый. Я его с ним, ну, я тогда его, когда его видел, потом я с ним разговаривал, он был не готовый. Ну, это мое видение было. Какой-то он был рассеянный, чуть вялый, да, разобранный, да, очень. А вот уже и Орда, по-моему, вот сейчас турниры были, мы с ним разговаривали, надо, что хорошо подойти, самое главное подойти. У него есть шансы. Из всех своих конкурентов, там порядка сейчас 63, очень много, ну, там, мальчиков. Мусинова, Руслан, сын. Руслана Мусинова, да, вашего, еще Баласа, да? Баласа Барвонила? Базарбай там был, наш астанинский мальчик с Чимкент выступает. Тоже неплохой парень, но он этот... И он переигрывал, он вот перебивал прям, попадет этот... За счет ног, за счет вот, руки длинные, ну вот, хорошо. Опять же, Нуржан, 63 килограмма, действующий чемпион мира из Узбекистана. Руслан Абдуллаев, біздің қаднасымыз. Руслан Абдуллаев, Ташкенте олимп чемпионы болған. Вот. Никак, Нуртур Ертуган должен взять лицензию, должен, для него это большая мечта, большая цель. Но Руслан Абдуллаев, вот они. Хотим, чтобы Руслан, в финале боксировали. Руслан, конечно, Абдуллаев, мы он его выигрывал. Я его видел еще с молодежки, был чемпионат Казахстана по молодежке. Он проиграл. Вытрал. Он проиграл нашему будущему чемпиону мира. Ахалыкову проиграл, да. На тот момент он показал такой жесткий физический бокс. Подходил, мощно бил. Но как не заметили его? А Халыков нет, он его переиграл, он просто его переиграл за счет ног, за счет движения, дернул, он еще левша, ему не давал бить себя. Бить, уходил и развивал атаку, за счет этого он его переиграл. Да. Сейчас, если вот Ертуган подойдет к этому турниру, к этому сопернику, именно просмотреть, изучить. В прошлом году они боксировали на Нурмагомедова. И тогда выигрывал он Ертуганова? Ертуган выиграл в Астане, в Алмате, дома опять же завтра. Да. Это не то, что международное, здесь уже Азиада. Звание Азиада чемпиона мира тоже будет. Здесь играть, будет да. Уже присутствовать психологический барьер в любом случае. Давление. Опять нагрузка, давление, да. И я думаю, сейчас как его?
Узбек, мальчик как зовут? Абдуллаев. Абдуллаев, он сейчас чемпион мира, он будет более уверен, я думаю. Ну, надо тактически, я думаю, тактически всегда, план война всегда, как говорится, покажет, но в первую очередь бой каждый раунд можно разобрать. Я всегда так делал. Вот в первом раунде там вытащить. Заранее сценарий пишешь, да, бой? Ну, можно сказать, да. Да, план. Конечно, всегда, план. Не всегда по сценарию происходит, но все равно ты уже залазишь, что тебе это надо делать. Ему надо будет на ногах передвижение, не давать себя бить. И за счет скорости, за счет дистанции, вот у него средняя хорошая дистанция, вот он в этой дистанции неплохо. А Абдуллаев, он близко подходит, плотно бьет. Старается не давать двигаться, пространство, меньше пространства давать. И за счет этого он выигрывает. Если Юсуфану получится за счет ног, за счет быстроты именно переиграть, то я думаю, у него получится. Он парень с характером. У него есть, раз он уже вот в Алмате он выиграл, я думаю, у него уже есть опыт, он они уже друг друга знают. И не будем забывать про последний шанс. Человек, который вот к стене буквально, да? Да. Ему это... нужно все сделает. Ну, последний шанс. Как это... фильм «Рокки Бальбоа», давайте вспомним такие свои последний мотивации. Шанс. Всегда есть шанс. Всегда есть шанс. Да, да. Поэтому... Нужно им пользоваться. Почему последний шанс? Здесь... Кто тебе сказал? Я не думаю, что он сейчас на этой операции будет. Надо ему подходить более хладнокровно, выходить и драться, бить, боксировать, делать, что он умеет, самое главное. Навязать свою тактику, свое видение боя, я думаю, у него получится. Тот парень хороший, но за счет вот, переигрывания, у нас чем казахская школа? За счет ног, челночок, передвижения, ударил, ушел. За счет этого, вот, Ташкенте показали же, Ташкенбай, мальчики, вот, Аслан, ударили, ушли, да, классический босс. Чистая казахская школа была. Еще у него хладнокровие хорошее. Мусинов, когда боксировал, тот горел же. Ну, он до этого на чемпионате Казахстана нокдаун ушел, нокаут практически, да, молодой Мусинов. И вот он очень горел, хладнокровно держал на дистанции, как нужно работал, и все, в принципе, свою работу сделал тогда Ертуган. Ал енді Ильяс 52 келіге дейінгі салмақ дәрежесінде Сәкен Бибосынов барады, лицензия үшін. Бірақ жанкүйерлер, кейбір бокс мамандары да бар, Сәкеннің орнына әлем чемпионы Санжар Ташкенбай бару керек дейді. Ол 48 келі. Бұл жерде 3 салмаққа, 3 келіге көтерілу керек. Бұл енді оңай нәрсе емес қой. Өзіңде кезінде 52-ден 56-ға ауысқан кездің есіңе түсірсең. Ералиевпен боксасқан. 3-4 айдың ішінде 48-ден 51-52-ге өту ол. Мені ойымша оңай емес. Я оңай емес қой негізі. Бірақ та ол жас бала ғой, өсіп келатыр негізі. Бірақ та жас деген аты бар ғой, әлі жастық жас. Жаха бәрі алда деп ойлаймын ол балада. Әлі өзі мүмкіндігін әлі бүкіл алда ғой. Сәкен, қазіргі Сәкен енді қазір осы олимпиадаға барып алтын алып келсе деп бірінші жаңа жолдама алып, содан кейін олимпиада. Үміткерлеріміздің бірі ғой Сәкен. Сәкенді мен жаңа сборныйда болғанда, жаңа құрама командада болғанда, осы кезде бізге құрамаға бірге жаңа Астана Арланста қатысып жатқанда ол да болды сол кезде. Бірге былай мен жаңа 57-те сол кезде боксастым, ол 51 сол 52-де боксасты. Былай парда тұрып жаңа тренировка бірге жасаған. Бой ұзын, қолдары ұзын. Мен сол салмақтан ауысып бардым ғой 52-ден. Енді ол салмақта бұрын болғаннан кейін Сәкенді былай жаттығуда бірге көргеннен кейін бой ұзын, жылдамдық, қу былай өте қатты қу. Айлакер. Аха, андай не. Айтады ғой, импровизация жасайды рингтің ішінде. Былай ол оған жаңа бапкерлер тапсырма береді, бірақ та сен ол тапсырманы бапкер айтқанын істей алмайсың ғой рингте. Істеген тырысасың ғой, сені бапкер үйретеді. Ол бірақ та жаңа өзі сол импровизировать етіп, жаңа бойды өз контролировать етіп жаңа жүргізеді.
Олимп чемпионы, олимпиаданың қола жүлдегері. Иә, қазір орнын бөлек қой. Аха, опыты бар қазір. Тәжірибе деген жетеді. Аха, тәжірибе деген жетеді. Қазір енді ол былай айтқанда тәжірибе жетеді. Енді оған сол тәртіп сақтап, дисциплина ұстап. Жоқ, әр салмақтың өзінің боксшысы болады. Мына жеңіл салмақтан ауыр салмақтыға енді арасы қанша уақыт қой, не ғой салмақтың. Ол қиын ол. Үш келі, үш айда болмайды, иә? Қиын болады. Менің өзімді бірінші боксқа келген кезде 93 болдым, залға кіргеннен кейін. Сол үш ай жасап 82 болдым. 82-нің өзінде мені 91-ден жоғарыға қоятын еді бапкер. Өй ағай, мен 81 көнейін де десем, жоқ дейді ғой. Сонда сол салмақтың скорысын, сол салмақтың несін алсын дейді екен да. Енді жанкүйерлерде былай романтика ғой, кезіндегі белгісіз деуге де болады, Бекзат жас 19-20 жасында, әлемде екінші Бекзат шығады деген. Иә, 19-да Санжар соны теңейді да. Бірақ бұл жерде тақ салмақ бар. Үш келі, қазір ол жарайды, ол кейін алда тағы бір лицензия алады. Қазақстан чемпионаты болса, сол кезде шанс болады ғой, сол кезде. Сәкен бүкіл қарсыластармен кездесіп шыққан. Оны былай сөзбен айтып шеше салмаймыз ғой, оның негізі официально Қазақстан чемпионатын өткізіп, екеуін бір салмаққа қатыстырып, ринкке тексеріп. Ринкке просто қазір біз сөзбен шешіп, біз шешпейміз, оны жарайды, басшылар бірлер шешсе де, бапкерлер шешсе де, оны сосын ертең халық сөйлейді. Неге? Қалай? Сіздердің пікірлеріңізді білейік дегеніміз ғой. Жоқ, менің пікірім сол, енді ол официально жарыс өткізіп. Иә, сол жарыс кім жеңеді? Нұржан Кәлімжанов айтты ғой, Елорда кубогында Ертуған Зейнуллинов жолдама алып алды, иә, Азия ойындарына. Сонда да біздің Сәкен Бибосынов қолды алып алды. Санжар қатысқан жоқ. 51 килограмм, Санжар қатысқан жоқ. Санжар, он, во-первых, молодой, во-первых, легче. У Сакина опыт уже на Олимпиаде был. Жетеді ғой. Да, жетеді. Здесь, бүкіл қарсыластарын таниды. Он сейчас, да, таниды. Он вот показал же, они же боксировали в Таиланде на Кубок Короля. Был пробочный, да. Пробочный, повезли обоих 51. Санжар ничего не смог сделать. Ну, просто психологически. Да. Там другой вес 63, они уже, ой, 63, 51. Они гоняют уже с 54 тоже. Уже они больше будут, мощнее будут. Санжару надо будет, такой маленький выйдет, ему надо будет его останавливать. Чем он будет останавливать? Там не Аратаки будет, там Цубои будет. Там Дипак будет, там Хасамбой Дусматов будет. Понятно, что у него скорость. Скорость, да, за счет скорости. Звери там были. Да. Че, не то, что звери. Ол, мен өзім мне соңғы Қазақстан чемпионатына 57-ге оның алдында боксасым ғой, жаңа салмақ көтеріп. Я думаю, Сажара все впереди. Да, конечно. Мы сейчас хотим, как Бекзат, это вот тоже, не то, что мы просто, мы вместе были же, 20 лет, 19, да, 20. У ему сейчас он, возможно, попадает, но у него опять же он в 51 он не попадает. Он не сможет, он вес не возьмет, у него физики надо. Он наберет вес, он будет, соответственно, тяжелее нам, медленнее. Это в любом случае. Ну, да, это другая история, он-то был, да, высокий. Это, высокий, ему надо нарастить мышцы, опять же, эти мышцы. Мұхтархан Ділдәбеков емес, оны өзіне 40 кило дәулерімен төбелесе береді. Дұрыс па? Бой 20-30 сантиметр бие, салмақ 40 кило үлкен болды. Мұхтархан емес, оны төбелесе береді. Руақан бой бір 2-6. 2-6. Мұхтархан аға арнайы келген ғой бізге, Шымкенттен. Сізге рахмет, үлкен рахмет сол үшін. Қазіргі уақытта немен айналысасыз? Сіз қазір директор боласыз? Мен қазір бір 10-11 жылдай Түркістан облысы, бір оңтүстік облыс еді ғой. Сол жерде бокс мектебінде жұмыс қызым басшы болып жасадым. Содан кейін Түркістан облысы болып бөлінгенде бір жылдай қызмет жасап, қазір мен Шымкент қаласында нөмір бірінші жаңағы жастар, жасөспірімдерді олимпиада резервін дайындайтын мектепте, бірінші нөмірім бе, бірінші мектепте басшы болып қызмет жасап жатырмын. Спорттасыз ғой? Спорттамын. Жақсы. Қазір бұрын бокспен қанша жыл
айлансып, қазір 9 түрі бар спорттың. 9 түрінің сол 7-уі, 6-уі олимпийский түр, олимпиада түр, қалғандары олимпийский, солармен, балдармен жұмыс істеп жатырмыз. Сондықтан қазір мен дзюдосына әлде басқасына да кетіп қалуым мүмкін, енді қазір тек бокс емес. Сондықтан любой барлығында кетеді. Интервью бере бересіз. Бере беретін болған қазір. Эксперт сол сондықтан мен рахмет. Сіздер осындай неге шақырып, ақыл кеңес жаңа жол жүріп жатқан біздің боксшыларымыз, қыздар біздің кезімізде деп айта берейін, да? Біздің кезімізде қыздар болмаған. Қазір енді қыздар жартысын алып отыр салмақтың. Біздің кезімізде 12 салмақ болды, дұрыс па? Иә. 48, 51, 57, 54 демекші. Қазір 7 қалды әлі. Иә, қазір енді 7 қалды. Сондықтан жігіттер Құда қаласа жортқанда жолдары болып, біздің Қазақстанымыз қоржынымызға алтынды көбірақ әкесін, біздің кезіміздегі уақытты еске салып, алтындардың барлығын салып келе берсін деп тілек айтамыз. Сиднейде барған сияқты ретінде 7 адам барып, 4-ті пьедесталда болды ғой. Иә. Сондай уақыт. Сол сияқты кішкене 4, еще 2 пятых было и 1 восьмое. 1 восьмое. У нас все. Былайша бәрін шықтық қой. Иә, шықтық қой. Сол сияқты ашуларын шығарып, кішкене спорттық мінезін шығарып, барып келсін дейміз. Нұржан Каримжанов, там сейчас тренером, да, ты сам говоришь, что мой ученик. Ну, все был, да, әріптесім болды жақында. Сейчас вот. А, да? Назначение было? Да, я вот всегда, еще отец мне сказал, давай тренируй. Я был у него дома, кстати. Нуржан, тренируй давай, у тебя это все есть, надо тебе тоже тренировать. Не лишнее время есть, занимайся, тренируй. И оттуда начались, как бы. Сейчас, в данный момент, вот открылась детско-юношеская спортивная школа в городе Кащи. Город только образовался, и там население около 100 тысяч населения, и очень много детей. Вот сейчас открыли детско-юношеская спортивную школу. Класс. Строится в следующем году дворец спорта с двумя бассейнами, один маленький, один 25-метровый вроде. Вот. Дали вот возглавить там поднятию спорта, чтобы там были тоже чемпионы. Вот. Поставили, у тебя есть опыт, давай, Нуржан. Здесь с Астаной рядом и Акмолинская область, ты как Акмолинск тоже. Вот. Так получилось. Интересно получилось. Нұржан Каримжанов выступал за Астану в те годы, когда астанинских боксеров не было еще. Он был одним из первых, да, получается? И сейчас едет одним из первых в Коше, один из таких. Там практически аул и город, и аул, но зато оттуда там будут сильные ребята. Там же город уже 120 тысяч. Необычный адам дарат ройда поймет. Илья Сулейменов, сен де ауылдан келдің, е? Сөйлескенде. Қайда тұрасың қазір, е? Мен қазір ауыл шаруашылығында жұмыс. Фермер? Иә, фермер деп айтсам болады. Крестьянское хозяйство. Айтады ғой, где родился, там и пригодился. Туған ауылда қазір тұрасың. Иә, ауылда сол шамалы жақы. Мал ұстаймын. Залға бармайсың қазір, сондай уақыт жоқ. Жоқ, спортқа қатысым жоқ қазір. Дұрыс. Әркім өзінің құмарлығы ғой. Иә, иә. Ол жақтан да Құда қаласы чемпиондарды шығара бер деймін да, жылқылардың. Сиырлардың. Ол да спорт қой енді, тіршілік. Байге көкпар. Иә. Ол жақта да қомақты сияқты. Иә, сол сияқты, иә. Че, вам хотелось тоже рахмет сказать за приглашение. Собрали здесь. Я вот керемет. Чемпион азиатских игр у нас, да? Действительно, мы уже вот были 6, и бывало один чемпион, по-моему, было и такого, что не было. Но в том году у нас очень был неплохой результат, отличный результат, 4 золота. На сегодняшний день, по-моему, трое, да, едут?
Из них трое едут, да? Трое, да. Вот Асланбек, поэтому... Сакен, Нурбек. Нурбек. Поэтому, я думаю, Махмуд еще дает. А, Сакен, чемпион 2021 года. Поэтому им пожелать удачи. Я думаю, у них все получится. Хорошо подготовиться, настрой. Подойти, самое главное, и доказать надо не просто, как будто мы там случайно заняли. Опять же, повторить. И накануне Олимпиады это тоже будет большая для них, для общего, для Казахстана. Уже Казахстан в мировой не просто там уже говорят, твердо второй. Раньше мы на тройке всегда, да, сейчас мы уже, ну, уже ближе к первому, я думаю. Ну, поэтому надо доказывать. И, я думаю, все получится. Сатлык. Хороший подход, и я думаю, у них получится. Мы будем болеть, все болеют, все будем, все ждут этого, поэтому все ждут выхода именно боксеров. Сакен, Махмуд, Асланбек, Хамшибек. Все те, кто вот единственного, да. Батыр қыздарымыз бар, олар да. У них там твои чемпионки есть. Лай-лай. Честно говоря, вот я... Не то, что против. Давайте, мы на эту программу рекламная пауза он только ехал, хызар чакырамыз десе. Олар ертен чемпион, олимпиада чемпиону болғанда, сонда сөйлесеміз. Я бы хотел нашим боксерам, да, болельщикам, уважаемым нашим Ақсақалам, Ильяс Сулеймен, который вот буквально вчера вот ходил в сборную, вместе, интервью записывал тебя сегодня, ты уже приехал, уже реально говорим об истории, чтобы наши боксеры ставили цели, как Ильяс Сулейменов, боксировали как Нуржан Каримжанов и били как Мухтархан Дильдабеков. Никого не нужно жалеть. У нас своя цель, свой Казахстан нужно защищать. Я қорқпаңдар, аманбыз, жақсы. Бокстан ешқандай қорқуға болмайды. Басымыз аман, үйленгенбіз, балашағалымыз деп. Я Мухтархан аға бағана енді Қамшыбекке ақ патаңызды бердіңіз. Енді осы Мырзағали Айтжанов ағамыз бастаған бүкіл құрамаға бір жыл лебіздеріңізді, тілектеріңізді айтып өтсек, сонымен аяқтайын. Енді мынау қазір үлкен жолға жол жүрейін деп жатыр, Құдай қаласа. Енді былайша алдымызды уақыттарда жортқанда жолдары боп, аман есен барып, ең бірінші балдарды денсаулықтарына қарап, ол жерге барып, сондай жерге үміт артып, мынау Қазақстанымыздың, еліміздің, жеріміздің үмітін артып баратқаннан кейін аман есен барып сол жарысқа қатысып өзінің еңбек еткендерін барлығын сол жерде мойындатып елімізге олжалы болып қайтсын деп тілейміз. Ал енді құрметті қонақтар, алтын уақыттарыңызды бөліп студиямызға келгендеріңізге алғыс айтамыз. Құрметті көрермендер, бокс сүйер қауым, осымен біз бүгінгі подкастымызды аяқтаймыз. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болайық. Сау болыңыздар. Көріскенде жеңісті күнде жолыға берейік.